Алматы облысында тәртіп сақшылары 40 нөмірлі автокөліктерді жаппай айып тұрағына қамап жатыр. Әкімшілік кодексті негізге алған полицейлер Қазақстанда тіркеуде жоқ көліктерді енді бір жола елден шығаруға шындап кіріскен. Төленбеген айыппұл көлемі бойынша екінші орында тұрған Алматы облысының тәртіп сақшылары көлік жүргізушілеріне шүйлікті. Прокуратура қызметкерлерімен бірлесе жол бойына шыққан полицейлер заңды өрескел бұзғандар мен айыппұлы жиналғандарды анықтап, қырғыз көліктерін жаппай тұраққа қойды. Енді естіп жатырмыз, болмайтынын, тек қана қырғыз азаматы болу керек екенін айдау үшін енді ғара жүрмейтін боламыз. Борышкер арнайы шарасына білек сыбана кіріскен полицейлер жол ережесін елемейтін ондаған жүргізушіге хаттама толтырып, көліктерін тұраққа тоғытты. Қырғыз көлігін тізгіндегендер алғашында Қазақстан аумағында заңсыз жүргендерін мойындағысы келмеді. Қазақстанда тіркелмеген Қырғызстанның автокөлігіне сізге мына Қазақстанда жүруге тыйым салынады. Жол патрульдік полициясы тоқтатқан мынау Қырғыз Республикасына тіркелген автокөлікті енді айып тұрағына жөнелтеді. Ал мұны басқарып отқан жүргізушіге 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Және де бұл көлікті айып тұрағынан өзінің иесі, яғни Қырғыз Республикасының азаматы ғана шығарып ала алады. Жүргізіп жатқан жаңдай борышкер жедел шарамыз деген ол бір күндік жұмыс емес. Ол бұндай жұмыс күнделікті жүргізіліп отырады. Тек қана Жамбыл ауданы емес, Алматы облысы бойынша. Сондықтан жаңағы жүргізушілерге қосымша ескертіп жатырмыз. Бір сағатта мемлекеттік тіркеу нөмірі жоқ үш көлік пен мүлдем құжаты жоқ 4 көлік анықталды. Ал қырғыз нөмірлі 7 көліктің жүргізушілеріне хаттама толтырылды. Қазақстанда заңсыз жүрген көрші елдің көліктерін қыспаққа алу жалғаса бермек. Жарас Ниязбек, Ренат Абулхайыров, Информбюро 31 арна, Алматы облысы.